Керей мен Жәнібек Шайбан әулетінен, яғни өзбектерден бөлінгеннен кейін қазақ-өзбек соғыстары жүріп отырды. Нақтырақ айтсақ, 1466 жылы қазақ-өзбек соғыстары басталады. Қазақтар ешқашан басқа елге өздері соқтықпаған, тек бұрынғы Барақ хан айырылып қалған жерлерді қайтару үшін Ноғай ордасы Сібір хандығымен одақтаса отырып, Өзбек хандығына соғыс ашады. Сол арқылы Түркістан өңірінің біраз бөлігін Қазақ хандығына кіреді. Мың 1473 жылы өзбек әскері қазақтардан талқанды алып, ойсырай жеңіліске ұшырайды. Мың 1486 жылы қазақтар мен шайбандар арасында ірі шайқас болады. Соның нәтижесінде Шайбан әулеті ауыр жеңіліске ұшырап, Хорезмге қашып, көмек сұрауға мәжбүр болады. Сауран уәлиятына соғыс ашып, әміршісін өлтіреді. Содан соң Тыныш сұлтан Шайбан әулетінен ойсырай жеңіліске ұшырайды. Көп ұзамай өзбектер парсылармен соғысады. Соңынан өзбектер қазақтардан көмек сұрауға мәжбүр болады. Қасым хан өз ұлын Әбілқайыр сұлтанды 10 мың әскермен көмекке жібереді. Бірақ бір жыл толар толмасына қарамастан өзбектер қазақ ауылдарын шауып, салық жинап кетеді. Жауап ретінде Қасым сұлтан қысқы соғыста Шайбан хандығын бір жола талқандап, ұрыс шегінен асыра қуады. Қасым сұлтан хан болып жарияланғаннан кейін 1512 жылы өзбектерге соғыс ашып, Сайрамды бағындырады. 1513 жылы Ташкентке жорығында жеңіліс табады. 1518 жылы Ноғай ордасына және Бұхара хандығын қиратады. Содан соң 1518 жылы Қасым хан дүниеден өтеді. Сөйтіп, қазақтарда ішкі талас тартыстар басталады. 1527-29 жылдар аралығында қазақ пен Бұқар арасында соғыста қазақтар жеңіліс табады. Қазақтар мен өзбектер арасында 1541-58 жылдар аралығында соғыс өтеді. Соның нәтижесінде Хақназар хан 8 мәрте жеңіске жетіп, бір рет жеңіліс табады. Хақназар хан дүниеден өткеннен кейін оның ұлы Тәуекел сұлтан билікке келеді. 1582 жылы өзбектердің Баба сұлтанды ойсырай жеңеді. Сөйтіп жүріп, өзбектер жеңілгенін мойындап, 1598 жылдың күзінде қазақтармен бітім орнатады. Енді біз 19 ғасырға оралайық. Осыдан кейін өзбектер 3 хандыққа бөлінеді. Атап өтсек, Бұқар, Қоқан, Хиуа. Олармен қазақтарда Сыр өңіріне талас жүріп отырады. Басында Хиуа мен Қоқан хандықтары қазақ ауылдарын талқандады. Содан кейін Жанқожа батыр 1836 жылы қарсы күресін бастайды. Бесқала бекінісін алады. Содан кейін 1843 жылы Қуаңдария, 1845 жылы 2000 сарбазды өлтіріп жеңіске жетеді. 1845 жылы Созақ әскери бекінісін бағындырады. 1847 жылы бұрын тартып алынған малдарды кері қайтарады. Одан кейін өзбектермен бітім орнап, өзбектер қазақтарға салық төлеп тұруға мәжбүр болады.